армысыздар көрермен иә азық түлік мәселесі әсіресе оның бағасы қызу талқыда азық түлік азайса кімнің болсын берекесі қашатыны рас ал оның бағасы шарықтаса қалтаң тесілет. ол да жүйкені ауыртатын мәселе одан қалды жазда бірнеше өңірді қуаңшылық біраз әбігерге салды оның салдары мал шаруашылығына оңай тиген жоқ сайып келгенде бұл жағдай бізді айналып өтпесі анық одан қалды құс тұмауының салдары қандай болатынын ойлай беріңіздер мұның барлығы шаруа мен кәсіпкерге ғана емес соңында тұтынушының қалтасына салмақ болып түсетіні айтпаса да түсінікті шыны керек жасыратын несі бар құс еті диеталық тағам ғана емес бағасы жағынан арзан болғандықтан көптің қалта көтерер азығы алған айлығы келесі айлығына жетпей отырған қаншама адам дәл осы құс етін жазда ғана емес жыл бойы амалдап отыр солай емес пе енді баға мен құс шаруашылығындағы жалпы мал шаруашылығындағы мәселелер оң шешілмесе жағдай қалайша қисад екен мәселе реттелмесе көптің азық түлік қоржынынан жылқы сиыр қой етін айтпағанда құс еті де бұл бұлдай ұшатынға құсайды. сіздер қандай болжам айтасыздар әдетте күздің бел ортасы қыстың қамын сайлайтын кез алда қызу науқан басталады ағайын жұрт күзде күзді күздік сойып қысқа соғым дайындайтын қарбаласқа түседі қазірдің өзінде соғым жанталасы басталып жатқанда болар бірақ биылғы соғым науқанының басы өткен жылдардан ерекше басталған сыңайлы өйткені соғым аламын деген қарқын саябыр көрінді әзірше соғым сойдым емес соғымды қалай аламыз деп отырғандар көп пе деп қалдым өйткені соғым бағасын ойлаудың тіпті болжаудың өзі оңай шаруа болмайтынға ұқсайды бұл жағынан не айтасыздар пікірлеріңізді атамекен бизнес арнасының ютубтағы парақшасында жаза отырыңыздар Қарады отырыңыздар бір екі аптада соғым тақырыбы әлеуметтік желіні біраз қыздырат. өйткені жазғы жағдайдан қажыған шаруа енді малдың бағасын шарықтатат. Жемші шөбін жұмсаған қара күшін ақтауға тұрсады оған тасымалы бар сатылымға шығаруы бар бұл шығынның ет бағасына әсер етпесіне кім кепіл бола аладыс дан болар қазірдің өзінде жылқы етінің құны ұстатпай тұрса керек әлеуметтік желді ағайын жылқы құны бірнеше есе артқан жазып та жатыр жылқы құны 700 мүн тенгеге теңгеге шықты дегенді де оқыдым қарап отырсақ сұмдық баға жылқы 700 мүн тенге ме оны енді анықтау керек бірақ егер баға сол маңайда болса оғанда да таң жалпы қазір еш ештеңеге таң қалмайтын болдық сіздерде соғым бағасы қанша болып жатыр ол жайында да атамекен бизнес арнасының ютубтағы парақшасында пікір қалдырған артық етпес соғымды былай қойғанда келлеп алатын ет бағасы қыркүйекте жадағы акциядай құбыла түскенін баршамыз білеміз әсіресе қой етінің бағасы 14 төрт пайызға жылқы еті тоғыз сиыр еті сегіз пайызға ал құс еті үш пайызға артқаны жайлы оқып едім ал бұл баға өзі соң екі аптада еселе барса оған да таңқалмайық ет жесең тісіңе жемесең түсіңе кіреді дейтін әдемі сөз бар емес пе егер ет бағасы шарықтап ет өндірісі ақсап малға жем таппай су жетпей жататын болса онда ет тек түсімізге кіретін сыңайлы жағдай осылай кете беретін болса соғым сойдың ба деген сұрақты да қоюға тартынатын түріміз бар енді соғым соя аласың ба деп амандық сұрап жүрмесек болғаны әзірге айтарым